сәлем. Менің есімім Мадияр Молдабаев, жасанды интеллект зерттеушісі және Revita жобасының құрушыларының бірі. Жалпы біздің әлеміміз еріктілік пен альтруизм жайлы әңгімеге өте толы. Көбінесе ол жұмысқа тұрар кезіндегі және оқуға түсер алдындағы мотивациялық хаттармен шектеледі. Алайда біздің осы қоғамымызды өзгертуге және нақты бір өзгеріс әкелуге ұмтылысымыз және талпынысымыз қаншалықты шынайы деген сұрақ туындайды. Бүгін мен сіздердің алдыңызда осы трансплантология тақырыбының айналасындағы құпияны ашуға және осы нақты өзгерістерге бет бұруға дайын қазақстандық бір дауыс ретінде сөз қозғағым келеді. Біздің өмірімізде белгісіздікпен бетпе-бет келгенде өлім идеясы кейбір кезде ыңғайсыз және жағымсыз болып естілуі мүмкін. Алайда эволюциялық тұрғыдан қарасақ, әрқайсымыздың генетикамызда осы альтруизм және еріктілік ұғымы бар. Тіпті өлгеннен кейін біз өзімізден кейінгі ұрпақтың қалай өмір сүретіні және қоғамымыздың қалай өзгеретіні жайлы ойлаймыз. Және біздің осы генетикалық тұрғыда бізде әрқайсымызда осы оянуын күтіп жатқан альтруизм құбылысы және ұмтылысы бар. Жалпы Қазақстандағы органдарды трансплантациялау тақырыбы жайлы сөз қозғайық. Осы жылы 3971 адамға жуық адам күту тізіміне еніп, оның 270-і өкінішке орай өмірді құтқаратын операцияны күте алмай көз жұмды. Оның ішінде 120 адам ол кәмелет жасқа толмаған және бесіктен белгі атпаған нәресте балалар еді. Жалпы елімізде донор атану және оны рәсімдеу оңайға соғады. Небәрі керегі ол сіздің ЭЦП кілтіңіз, бірнеше теру және кликтан тұратын үдеріс. Қазақстанда және елімізде өтіп жатқан жаһандану цифрландыру дәуірінің бірде-бір жағымды жағы десек те болады. Жалпы біз жиі кездесетін кедергілердің бірі ол мемлекетке және денсаулық сақтау жүйесіне сенбеуіміз. Көпшілігіміз өзіміздің өмірімізге және жақындарымыздың өміріне қорқып, осы жүйеге сенбейміз және сенімсіздік пайда болады. Алайда осындай трансплантология және басқа бір адамға өмір сыйлау секілді тақырыптың айналасында біз осы сенімсіздікті аттап өте аламыз ба? Яғни бас бостандығы және басқа адамның өмірі жайлы терең дискуссиялар және дебаттар туындайды. Жалпы мен бүгін сізге орган донорлығының төңірегінде қалыптасқан көптеген мифтерді жоққа шығарып көрейін. Біріншіден, сіз орган донор ретінде атансаңыз және рәсімдесеңіз, сізді дәрігерлер хәл астында жатқан кезде өмірлік қолдаудан өшіріп жібереді деген алаңдаушылықты естіп көрдіңіз бе? Оны көптеген адамдар естіді. Алайда шындық мынада, бұл жай ғана алаңдаушылық. Әрбір дәрігердің бірінші бір мақсаты ол алдындағы пациенттің өмірін сақтап қалу. Клиникалық өлім, яғни ми өлімі атанғаннан кейін ғана адам, яғни пациент, орган донор ретінде атануы мүмкін. Екіншіден, жас ешқашан кедергі болмау керек. Донор ретінде жас, қарт, егде жастағы адамдарды атануы мүмкін. Денсаулыққа байланысты белгілі бір проблема және мәселелер оған кедергі болмау керек. Оның бәрін шешетін белгілі бір трансплантология ұйымының комитеті және сараптамашылары. Үшіншіден, көпшіліктің, яғни біздің менталитеттегі және көптеген ұлттардың айналасында қалыптасқан мифтердің бірі ол орган донорлығының діни наным-сенімдерге қарама-қайшы болып есептелуі. Алайда ол жай ғана миф. Көптеген діни конфессиялар және ұйымдар керісінше орган донорлығын терең рухани ұмтылыс және өмірді дәріптейтін бір құбылыс ретінде есептейді. Төртіншіден, ағзалардың әділ бөлінуі туралы көптеген сыбыстар естіледі. Көпшіліктің ойлауы бойынша ол атақ және қаржылық күшке байланысты. Алайда шындық жүзінде органдар аса мұқтаж жандарға және әлеуметтік жағдайға қарамайды. Мен және мен достарымның трансплантология ұйымында жасаған жұмысымыздың арқасында біз осы үдерістің қаншалықты бейтарап, қаншалықты ерікті, қаншалықты таза екенін өз көзімізбен көрген болатынбыз. Жалпы мүмкін донорлардың өздеріше оларға аса құрметпен және қамқорлықпен естелікте сақталатын бір
адамдар ретінде қарайды. Қайырымдылықтан кейін толыққанды жерлеу рәсімі өткізуге де болады. Ал пациенттердің және осы трансплантация жасаған дәрігерлердің көзінде және есінде осы адамдар аса мәртебелі, құдіретті адамдар ретінде есте сақталады. Жалпы көпшіліктің сауалы бойынша неге мен айтишник ретінде осы трансплантология тақырыбын ашып жатыр деген сұрақ туындауы мүмкін. Мен қарапайым айтишникпін. Жасанды интеллект жайында әуесқоймын және жоғары технологиялармен қызықтанамын. Алайда дегенмен әрқайсымыздың өмірімізде белгілі бір мақсат бар деп есептеймін. Бұл өмірді құру, өмірді сақтау және айналамыздағы адамдардың және қоғамның өмірін өзгерту. Мен өзімнің мақсатымды белгілі бір уақытта әкемнің жүрек талмасына ұшыраған кезде және белгілі бір уақыт бойы анамның мезгілсіз ауруға душар болған кезде өзіме тауып алған болатынмын. Бұл қоғамдағы денсаулық сақтау саласын жоғары технологиялар арқылы өзімнің жиған терген білімім арқылы жаңғыртуға тырысу. Жалпы көпшіліктің пайымдауынша орган донорлығының тақырыбы табу тақырып болып есептелуі мүмкін. Көпшілігіміз осы тақырып туралы сөйлеуге, дискуссия жасауға қорқамыз. Алайда осыны өзгертудің уақыты келді. Біз осы тақырыпқа жаңа тыныс әкеліп, ашық дискуссиялар және осындай конференцияға қатысу арқылы нақты бір рухани және өмір сыйын жаңдандыра аламыз. Ендеше ғажайыптар мен ортақ талпыныстар арқылы шекаралардан, рухани шекаралардан өтіп, осындай орган донорлығы секілді тақырыпты ашып, оны өмір сыйы, шын сый және болашақ өмір сыйлайтын, жүректерге тербеліс беретін сый ретінде қабылдайық. Рахмет. Всем привет. Меня зовут Диас Баймуханов. Я являюсь одним из создателей Revita. И в своем спиче я бы хотел рассказать о том, какие есть проблемы в современной индустрии трансплантологии, с которыми мы столкнулись, будучи волонтерами и амбассадорами Республиканского центра трансплантации органов. А также какая была мотивация, какой был мотив сделать Revita и какую проблему она решает. Во-первых, я бы хотел начать с того, мой основной месседж в том, что никто не застрахован. И я часто натыкаюсь в социальных сетях на сообщения о том, что трансплантация в Казахстане не развита, лист ожидания гигантский и так далее. Я бы хотел сказать то, что отчасти помочь с ситуацией в трансплантологии, помочь с проблемами можем мы сами, и это наш гражданский долг. Во-первых, одна из самых главных проблем, с которой мы столкнулись, это кривые законы в сфере трансплантологии. И приводя пример, я могу сказать о том, что сейчас потенциальным донором для больного человека может стать только родитель, тетя, близкие родственники. Республиканский центр трансплантологии работает над несколькими нормативно-правовыми актами НПА, которые вы, возможно, видели в ЕГОВе, которые могут действительно помочь увеличить пул потенциальных доноров, которые могут выступить донорами. Спасибо. Мой совет решения данной проблемы – это то, чтобы все люди следили за НПА, все сидящие здесь люди как минимум, подписывались на странички Трансплант.кз, смотрели актуальную информацию на сайте Трансплант.кз. Это действительно может помочь. Вторая основная проблема, с которой мы столкнулись, это то, что в Казахстане очень мало посмертного донорства. Посмертное донорство – это когда человек уже после смерти, после огласки смерти мозга, может выступить донором, он может потенциально спасти 7 человек. Тогда как живой донор спасает только одного, при этом сам оставаясь инвалидом. В Казахстане действует презумпция согласия, то есть на ЕГОВе есть справка, которую вы можете подписать при жизни о том, что вы даете согласие на изъятие органов после смерти. Согласно статистике самого ЕГОВа, данную справку подписывают критически мало людей в современное время. Вы всегда можете ее подписать, конечно, для этого нужно немного морально подготовиться, узнать все о данном вопросе, посмотреть это, но это действительно может спасать жизни, особенно в будущем, когда у нас активно развиваются законы в сфере трансплантологии, когда вы сами можете их согласовывать, потому что очень часто из-за того, что это такая щепетильная тема, они согласуются с народом, согласуются на сайтах НПА, нормативно-правовых актов. Третья проблема, с которой мы столкнулись, это то, что уже после трансплантации органов, после тяжелой операции,
происходит всего несколько десятков таких операций в год. Люди очень часто сталкиваются с сильнейшими проблемами со здоровьем, у них ухудшается отчасти из-за иммуносупрессоров, которые они пьют, чтобы не вызвать отторжение органов, ухудшается память, очень сильно ухудшается эмоциональное состояние и здоровье. Согласно словам Шайсултановой Сауле Талгатовны, это директор Центра трансплантологии, увеличить продолжительность жизни можно аж до 8 лет при правильном приеме иммуносупрессоров, лекарств, при высокой физической активности. Так и возникла Revita. Мы решили взять эту проблему, мы решили решить ее с помощью IT и поняли то, что это крайне уникальная сфера, где можно сделать свой IT-проект. Также одним из наших менторов был Жанибек Успанов. Вы, возможно, знаете его. Это крайне медийная личность. Он был одним из первых людей, которым пересадили сердце в Казахстане. С помощью него, с помощью его объединения трансплантированных пациентов и МРТНЦ мы доделали список функционала, утвердили с ними список функционала, чтобы помочь и выявить реальные проблемы, с которыми сталкиваются люди, перенесшие трансплантацию органов. Мы встретились с ними, мы провели очень много тестирования, мы поговорили о том, как реально можно им помочь. И, грубо говоря, делали Revita совместно с ними. И до сих пор делаем. Хотелось бы отдельно сказать спасибо Республиканскому центру трансплантации органов, Жанибеку и Сауле Талгатовне за такую возможность. В итоге основной мотивацией нам стала одна из историй парня из объединения трансплантированных пациентов. У него были проблемы с почками, и все привело к тому, что ему нужно было пересадить почку. Но единственным донором, опять-таки из-за законов, о которых я говорил ранее, могла стать только его мама, и его это очень сильно впечатлило, если не испугало. Он рассказывал о том, как он буквально пустился в бега, уехал в другой город, просто чтобы не брать орган от своей мамы. И он понимал то, что, чтобы, грубо говоря, выжить ему, нужно, чтобы мама стала инвалидом на всю жизнь. Его нашли, с ним провели несколько бесед, все-таки пересадили ему почку. И после этого он все так слезно об этом рассказывал. Мы поняли то, что мы хотим реально сделать это, хотим доделать приложение, выпустить его в продакшн, помочь людям. Большинство пациентов, которым мы помогаем, они такие. Для них, грубо говоря, это очень лояльная аудитория. Для них действительно сохранить орган – это гарантия их иммунитета и общего здоровья, а также гарантия того, что они не подведут их доноров, которые в большинстве случаев живые в Казахстане. Поэтому с такой лояльной базой юзеров, с менторством от Республиканского центра трансплантаций, Revita, по сути, стала совмещать в себе функционал, где IT встречается с консервативной медициной. И мы не планируем останавливаться над этим, мы планируем выпустить казахстанский продукт, развивать наше приложение дальше, наш проект дальше. Уже было очень много чего сделано, и Димаш расскажет вам подробнее о том, что мы планируем делать дальше. Все. Передаю ему слово. Всем привет, меня зовут Нуран Динмухамед, и я расскажу поподробнее о функционале и разработке нашего приложения. После долгих разговоров с экспертами и трансплантопациентами мы для себя поняли то, что нам нужно создать приложение, которое будет максимально удобным, максимально простым и которое будет помогать им в ежедневных задачах. К этим запросам мы обратились к нашему другу, и вместе с ним мы составили дизайн и список функционала. Также хочу заметить то, что мы с первой же минуты не думали ни о какой бизнес-модели, и это было решение всех нас, то, что для нас это не будет каким-то способом заработка или что-то в этом роде. После написания дизайна и утверждения его вместе с экспертами мы приступили к разработке. Наш взгляд пал на технологии от компании Google, так как это было обусловлено условиями конкурса проектов как раз таки от компании Google. Но в дальнейшем мы также поняли, что эти технологии они были отличным вариантом для нас, потому что они удобны в использовании и просты в обучении. Я занимался
разработкой. И так как у нас немного не хватало рук, мы привлекли 2 студентов из Назарбаевского университета. И вместе с ними мы завершили тестовое решение приложения, и это нас вывело в топ-10 как раз этого конкурса. И в итоге мы получили список из 6 функций. Это управление приемом таблеток, мониторинг медпоказателей, коммуникация с врачом, анализ аномалий, верификационные медстатьи и сообщество реципиентов. Для помощи реципиентов в отслеживании приема таблеток в правильное время было придумано решение, в котором пациент индивидуально может разместить для себя время. И после подготовки расписания и утверждения приложение уведомляет реципиента заранее о приеме таблеток. Мониторинг медпоказателей был сделан с помощью датчиков смартфона или же сторонних IoT-девайсов, таких как смарт-часы. С помощью этих показателей, которые мы собираем, возможно мониторинг улучшения или ухудшения показателей и состояния в режиме в реального времени, которые в дальнейшем могут передаваться лечащему врачу. Так как мы также хотели сделать коммуникацию с врачом более удобной, мы сделали функционал, который помогает записаться к врачу в несколько кликов. Это особенно полезно для людей, которые находятся далеко от медучреждений или же не имеют возможности. Онлайн-консультации позволяют сэкономить время и сосредоточиться на лечении. Анализ аномалий через медицинские показатели, как по мне, это одна из важнейших функций, потому что с помощью нее возможно раннее обнаружение заболеваний, оценка эффективности лечения и предотвращение возможных осложнений. Для обеспечения качественного и безопасного процесса восстановления мы предоставляем большую базу статей, которые прошли верификацию у специалистов на актуальные темы, такие как питание, физическая нагрузка, эмоциональное состояние и так далее. Также наша платформа предоставляет ссылки на сообщество реципиентов, которые делают различные мероприятия, игры и даже спортивные лиги. Для реципиентов это очень удобно и хорошо, потому что там они могут находить людей, делиться опытом, поддерживать друг друга, что отлично сказывается на физическом состоянии, так и на эмоциональном. На своем пути мы также питчили свою идею главе Серебра Дозжану Жусупову, также Санжару Тайжану и ходили в Most Hub. И на данный момент у нас есть тестовое решение нашего продукта, но у нас не хватает финансирования на полного выхода на рынок. Всем спасибо большое за внимание, за то, что пришли и послушали нас.